Ел үлесі пәтерге акциясы аясында екі отбасы баспаналы болды. Қайрымдылық істі Бибіжамал Қажы Абләзимованың ұрпақтары жүзеге асырды. Айта кетейік, осы шара аясында тағы үш жанұя пәтерлі болмақ, толығырақ әріптесімнің бейне көрсетілімінде. Көппалалана Несиба Аманжолова 11 жыл ескелерді паналап келген, балаларына берілетін қаржыға ғана күнелтіп жүр. Тіпті бүлдіршіндеріне киетін киім, ішетін ас таппай қалатын күндерде болатын жасырмайды. Көпшіліктің көмегімен арманы орындалып, баспаналы болды. Пәтеріне баратын қуанышты сәтте баласының аяқ киімі болмай, қайрымды жандар алып беріп баланы екі есе мәз қылды. Да? Давай. Жалда отқан үйміз енді жазда ыстық болады, қыста суық, осы кішкентай балам қатты ауырып қалып байынсаға түскенімізде бар. Балдарға берілетін ақшада 10 мың теңге де ол кезде енді мектеп тарапынан да көмектер болады, бізге бәрінен көмек болып келеді. 11 жылдан бері үй жалда жүргенсің, сау болсын барлығынан, алла разы болсын. Иә. Қуанышымызда енді шек жоқ. Сондай қалалық Бекет ата мешітінің ұстазы да баспаналы болды. Бұл акция аясында табысталған 256-шы пәтер. Бұдан кейін тағы үш үйіміз бар. Дәл осындай жобаменен республикамыз бойынша бұл шара жалғасып жатыр. Аллаға шүкір, биыл Маңғыстау өңірінде осы 5 үйді қосқанда 8 үй, жалпы 12 үй болды. Осы жобамен берілген 12-ші үй болды. Бұдан кейін де біз тоқтамаймыз. Елдің азаматтарымен ұйытқы болып, көп балалы отбасыларға осы жобамен Құдай қаласа үй алып беруге біз қызмет жасайтын боламыз. Көп түкірсе көл, көпшіліктің көмегімен пәтерге мұқтаж жандарға қуаныш сыйлап отырған бұл жоба әрі қарай жалғасын таппақ. Жансая Оразбай, Бауыржан Ниязқұл, жаңалықтар.